Көкшетауда қаскөйлер саябақтың тас талқан шығарды. Төрт бұзақы қазақ драма театрының жанындағы демалыс нысанда темір бағаналарға ілінген жеті шамды жұлып тастаған. Одан соң бұзақылар шағын ескерткіштерді бүлдіруге көшкен. Тәртіп сақшылары бейнебақылау камераларындағы жазбалармен маскүнемдердің ізіне түсті. Тергеу барысында қаладағы күзет қызметкерлері мен такси жүргізушілерінің көмегіне де жүгінді. Белгілі болғаны, саябақтағы тонағандар арасында бұрын сотталғандар болған. Олардың біреуі Астанада, екіншісі Көкшетау қаласында, қалғандары солтүстік Қазақстан облысының Обуховка селосында қолға түсті. Хорошо выпили, натворили в парке. Светильники побили. Возбудили уголовное дело по статье 2. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 293-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Жедел іздестіру қызметінің арқасында көп іс тындырылды. Қылмыстық істің беймезгіл уақытта жасалғаны қиындық тудырды. Ұсталғандардың бірі облыс орталығындағы ломбардтардың бірінде жарнамалық қызметте істейтін Көкшетау қаласының тұрғыны болып шықты. Қалған үшеуі солтүстік Қазақстан облысының тұрғындары.